Қарағанды облысы халқының назы болашағы жоқ ауылдан құжаты жоқ үйге көшіп келгені. Ақтоғай ауылындағы 8 отбасы 10 жылдан бері әкімдік берген баспананы заңдастыра алмай жүр. Ол аздай мемлекеттік бағдарламамен салынған үйлердің қабырғалары жарылып, едені шіріп жатыр. Мәселенің мән-жайын Руслан Нұрланұры анықтап көрді. Аудан орталығы Ақтоғай ауылында мемлекеттік бағдарламамен салынған үйлердің сиқосы, сыз тартқан қабырғалар жарылып, едені шіріп жатыр. Жөндейін десе үйдің құжаты жоқ. Үйдің документі жоқ, қатымыз қалмағаннан кейін бұны қалай жөндейміз? Бұлай енді өзіміз үшін жөндейміз, бұлай жанында шіріп кеткен. Енді қазір өзім жұмыста жоқпын. Көшіріп әкелгенді ойбай қатырамыз. Жұмыс тауып береміз деген. Ақтоғайдағы 8 үйге 2012 жылы болашағы жоқ шалғай ауылдардың тұрғындары көшірілген. Алайда оларға әлі күнге дейін баспана құжаты берілмеген. Әу баста 5 жыл бойы жалдау құнын үзбей төлесе, кейін баспана меншікке өтеді деген келісім болған. 5 жылдан кейін документін береміз деді, 5 жылға дейін арендасын төлеп тұрасыздар деді. Мына 2012 неше жыл болды? Әлі алған жоқпыз документ. Ол документтен бұрын құлақ болама деп алаңдаймыз ғой. Балатонға салынған үй ғой. Қабырғалар айырылып жатыр, жыртылып тұр. 2015 жылы электронды форматқа көшкен кезде бұл баспаналардың біраз құжаты болмай шығады. Сөйтсе жауапсыз мамандар жоғалтып тастапты. Құрылыс бөлімінің қызметкерлері тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне тапсырмаған. Оның үстіне екі пәтерлі үйге бір жер актісі, бір техникалық құжат берілген. Ал қазіргі талап бойынша әр пәтерге жеке жас алуы тиіс. Қабылдау актілері жоқ. Қабылдау актісіз бүгінгі күнде сон дейміз ғой бұрынғы. Солар жаңағындай қабылдау актісіз қабылдамай отыр. Соған байланысты біз қабылдау актілерін сотқа беріп, тоже жаңағындай өздерінің тұрғындарын қатыстырып, жаңағы салған мердігерлерді қатыстырып, солармен жаңағы қабылдау актісі бар деген құжаттарды алып жатырмыз. Жаңағы аркептен арнайы анықтама алдық. Сол құжаттар, қабылдау актілері біткеннен кейін ойдың құжаттары түгел толықтай ретке келтіріледі. 4 жыл бұрын қолжетімді баспана мемлекеттік бағдарламасымен мұнда тағы 2 үй салына бастаған. Сол жылы кезекте тұрған мұқтаж отбасыларына тапсырылуы керек еді. Бірақ мердігер жұмысты аяқсыз қалдырып, қараусыз ғимарат қазір қирап жатыр. 2 үйдің құрылысына бөлінген 30 миллионның 11 миллион теңгесі игерілген. Енді сот үкімі әкімдік пайдасына шешілсе, басқа тендер өткізіліп, құрылысты жалғастырады. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.